Де новый челлендж. Бұл челлендждің аты «Иә немесе жоқ». Иә, достар, мен бүгін сіңіліммен түсіретін боламын. Сіңілімнің аты Асылым. Бәріңе сәлем. Иә, қазір менің коробкаларым и оның подароктары. Иә, мына жақта менің подарогым. Жарайды, онда кім бірінші бастайды? Мен бірінші бастайыншы. Жарайды. Қазір әпке, иә әлі немесе жоқ. Мен қорқып тұрмын. Иә. Во, не деген күшті зат. Иә, бұны негізі мен алғанмын. Жарайды, онда мында қойып қоя берейін. Мында. Енді менің кезегім келді. Так, Асылым, иә немесе жоқ. Жоқ. Мә, көр өзін ашып. Туй, мынау тәттілер ғой. Өкінішке орай, жемейсің. Мында қоя сал. Той. Ал енді сенің кезегің. Так, әпке, иә немесе жоқ. Жоқ. Күшті сурет екен, мынау маған керек емес. Жарайды. Енді менің кезегім. Мына қоқыстарды мында жинай берейік. Иә немесе жоқ. Иә. Мә, ашып көр. О, тәтті. Наконец-то тәтті жейтін болдым ғой. Енді видеоның басында жеп қоймайтын шығарсың, мында қоя сал. Жарайды. Ал енді сенің кезегің. Мен осыны алайын. Иә немесе жоқ. Иә. Мә, ашып көр. Вау, мына қандай күшті. Маған керек болып жүрген. Иә. Жарайды, бұны да мында қойып қояйын өшіріп. Ал енді менің кезегім. Так, Асылым, иә немесе жоқ. Давай, иә. Мә, ашып көр. О, қандай күшті. О, негізі маған ұнаған осы. Күшті екен, маған ұнады. Енді ұнаса, мында қойып қоя сал. Ал енді сенің кезегің. Так, әпке, иә немесе жоқ. Давай, жоқ дей салайыншы. Мә, не деген милый. Блин. Жарайды, енді бұны алмай қалыңыз, мында қоя салайық. Енді менің кезегім. Асылым, иә немесе жоқ. Давайте, иә. Не? Фу, мен бұрыш жемеймін. Енді ойын болған соң жейсің да. Ой, әпке, жемей ақ қояйыншы. Болмайды. Жарайды енді. А, ашты ғой мынау. Шыдасай, видео қояйын. Жарайды. Сізге көрсетемін мен. Иә немесе жоқ. Давайте иә. Давайте иә. Мә, не деген күшті. Туй, әпке, мынау әділ емес қой. Жоқ, солай ғой енді ойын барысы. Жарайды. Енді сен. Ой, енді мен дегендей, то есть. Иә немесе жоқ. Иә. Мә, көр ашып. Фу, блокнот, наконец-то маған блокнот кеп жүрген. Иә, білем. Ура, жон болды ғой мен. Ал енді мен, так, иә немесе жоқ. Давайте жоқ. Ой, мен как раз тоқыма тоғы білмеймін. Қоя сал. Ой. Енді мен. Иә немесе жоқ. Иә. О, не деген әдемі. Рахмет. Енді мен. Әпке, иә немесе жоқ. Иә. О, не деген күшті гүл. Жарайды, мынаны мында қойып қояйық. Мында, то есть. Енді менің кезегім. Асылым, иә немесе жоқ. Иә. Во, мороженое. Ойбай, ашарықтар құсап жедің ғой. Жарайды. Енді мен. Соңғы подарок, иә немесе жоқ? Иә. Мә, әпке, мен ғой енді әкесі. Туй, мә, рахмет. Наконец то бүгін шопинг жасаймын. Достар, күтіңіздер, шопинг жасаймын мен или жасамаймын, влог күтуіңіз, күтіңіздер. Ой, мен ойнағым келмей қалды. Тоқтаса енді, соңғы подарок. Ой, жарайды. Иә немесе жоқ? Ту, иә дей салайыншы. Фу, әпке, мен аны жемеймін. Жейсің, видео ғой. Фуй, құсамын мен қазір. Уф, ой, не болды сонша құстың ғой? Қойшы, мен ойнамаймын, болды. Достар, видеомыз соңына шейін жетті. Менде шыққан заттар: осындай ақшалар, осындай гүл, потом осындай нелер и светильниктер. Сен көрсет. Менде осындай аю, блокнот, мынандай не, о, тәтті бар екен ғой. Сосын осындай тәтті болды. Вот, достар. Достар, видеоны көргендеріңізге көп көп рахмет. Алдағы видеоларды, жаңа жылдық видео және жаңа жылға дайындық деген видеолар көп күтіңіздер. Иә, біз жаңа жылды әпкем екеуміз бірге, иә, Асылым екеуміз бірге үйімізді безендіретін боламыз. Иә, бізден видео күтіңіздер. Көргендеріңізге рахмет. Енді алдыда көп видео күтіңіздер. Всем пока, пока, пока.